Ойбай. Маған да бір жүзік атағансыз, ұмытып тұрсыз. Айнұр әкеліп беріп отыр сізге. Мынаны Динараға атағаным, өзі тақсын деп. Иә, соны тағам Баяғыда деп атаған айтып. екенсіз. Мамам. Тағыңыз енді. Иә. Тақсаңыз, Айтып берсін. көрсеңші, айтып. Қазір мамам есіне түсіре алмасын да деп. Неге, мама? Алдап жатыр ма деп. Мынаны кигізетін жер мына саусақтың мынаны түсіресің ғой, не? Мен де мына ашамын десем, мынау бүйтіп тұр ғой, мына жерден бүйтеді екен, әбден үйреніп қалған екенмін. Тілек айтайын деп жатырмын, мама. Жолда қымыран қымыз ішіңіз. Ой, рахмет. Мынау жастарға. Рахмет. Кешегі түскен келін, құдай қаласа, құтты келін болып. Әмин, әмин. Сразу құртқа жектілік олжас бола берсін. Олжас, осы Дүкеннің аты Олжас па? Дүкеннің аты Олжа. А, Олжа. Өзіме де құрылыс здание соқсам, плюс С деп қоямын қасына. Киоск деген сияқты. Иә, береке. Соған жұмыс істеп жатырмын. Бір әріпке Олжа. қаншама жұмыс істеп жатырмын. Олжекең, міне, ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бірі артық деген осы. Ерте тұрған екен, келіп осы жерден дәм бұйырды, балық жедік, келдіңіз. 12:30, 1-де тұрып, кеш шықтым, мен де істеймін. Сіздің историяңызды көрдім де, бүгін базында өзім келдім. Ай, өтеді ау дедің ба? Өтеді ау дедім. Сіз 2-3-ке тоқтайсыз постоянно. Дастархан жайып күтіп жіберген аздай, қарасаңыздар, сарқыт беріп жатыр жандарым ау, рахмет. Алла пейілдеріңе үйіп төгіп бере берсін. Той жұғысты болсын бізде, Рахмет. құдай қаласа. Бізде ана Динара шай қалдырып кетейін десек, бүкіл екі жәшікті неге Беймарал, қалдырып беймарал, кетіппіз. Ары бері. Беймарал. Біз күнде тойдан бері, күнде ет, тойға дейін де, тойдан кейін де, бірақ біз шықпаймыз еттен. Ең оңай әрі ең дәмді, шықпайтын тағамымыз біздің ет. Ертең жеп алып етті, бүгін мә, осы бір отырып ет жейікші дейміз. Алыс жақын жерлерден тойға келе алмаған туған туыс, дос жарандар бар. Күнде сол кісілер біреу болса, біреу келіп қалады. Ең оңай осы етті сала саламыз дейміз қазанға. Дайындалып. Динара деген шай ма? Иә, шай. Сүтпен ішпейсің ба? Не деген керемет шай мына Динара деген, а? Машалла. Кішкентай қасық жоқ па, не? Бар.